Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Осы семестрде біздер жаңа пәнді бастаймыз. Яғни бұл ақпараттық жүйелер негіздері деп аталады. Осы пәнді оқу барысында ақпараттық жүйелердің классификациясына, ақпараттық жүйелердің типтеріне және көптеген жаңа материалдарды қарастыратын боламыз. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы ақпараттық жүйелер. Ақпараттық жүйелердің негізгі қасиеттері. Дәріс жоспары. Ақпараттық жүйелердің негіздері, курсының мақсаттары мен есептері, қазіргі ақпараттық жүйелердің сипаты, ерекшеліктеріне тоқталып өтеміз. Негізгі түсініктер. Өндірісті автоматтандыру, жүйе, жиын, атқарымдық ықпалдасу, гетерогендік және ашық жүйелер. Ақпараттық жүйенің құрылымын айтып кететін болсақ, ол негізгі үш үлкен бөліктен тұрады. Яғни, мұны алдарыңызда сызба келтірілген, сол ақпараттық жүйенің сызбасына тоқталайық. Яғни, жүйелік құрылымдардың мақсаты деректердің сақталуын қамтамасыз ету, оларды жаңарту және қорғау. Пайдаланушы құралдарының, қосымшалардың мақсаты, яғни ол қажетті қосымшаларды беру. Түпкі пайдаланушылардың, яғни автоматтандырылған жұмыс жүйенің мүдделерінде құрылған адамдардың жұмыс істеу ыңғайланған қамтамасыз ету. Есептеу техникаларын кеңінен қолданбай және әртүрлі бағытта ақпараттық жүйелерді құрусыз қазіргі кезеңдегі адам қызметінің әртүрлі аяларының даму мүмкін емес. Осындай жүйелерде ақпараттарды өңдеу дербес ғылыми техникалық бағытқа айналды. Ғылыми техникалық революция ғалымды қоғамдық өндірісті дамытудың жетекші факторына айналдыру негізінде өндіргіш күштерді түбегейлі сапалық қайта құру болып табылды. Бастапқы 20-шы ғасырдың ортасына келетін ғылыми техникалық революция барысында қарқынды дами отырып, ғылымның тікелей өндірістік күшке айналу үдерісі аяқталды. Ақпараттық технологияларды қолдануға мысал келтіріп кетейік. Яғни, қай салада қолданамыз? Сауда, медицина, білім беру, транспорт. Міне осы салалардың барлығында да ақпараттық жүйелер қолданылады. Яғни атап өтетін болсақ, мысалы, медицинада кардиолог деп аталатын ақпараттық жүйе бар. Яғни жүрек ауруына байланысты. Сауда орталықтарында, яғни қарапайым кафені алайық, кафедегі, яғни күнбе-күнгі сауда жасау ақпараттық жүйесі орнатылған. Өндірісті автоматтандыру. Бұл бұрын адам орындаған басқару мен бақылау функцияларын аспаптарға және автоматты құрылғыларға беретін машиналық өндірісті дамытудағы үдеріс. Өндірісті автоматтандырудың мақсаты өндірістің бүкіл қорларын оңтайлы пайдалану, еңбек өнімділігін арттыру, шығарылатын өнімдердің сапасын жақсарту және жағдай жасау. Ақпараттық жүйелерді жіктелуі мүшінде техникалық құралдар бойынша. Яғни ақпараттық техникалық құралдары бойынша деп келсек, яғни бір компьютерге байланысты ақпараттық жүйе деп бөлеміз. Одан кейін ақпараттық жүйені локальды желіге байланысты деп бөлеміз. Және ақпараттық жүйені глобальды желі бойынша деп бөлеміз. Міне осыларға байланысты әрбірін сипаттамасын алдарыңызда келтірілген. Яғни бірінші бір компьютерге байланысты ақпараттық жүйеге тоқталайық. Барлық ақпарат осы компьютердің жадында шоғырланған, бірақ жүйе бойынша бәрі жұмыс жасайды. Ақпараттық жүйе локальды желі бойынша. Мұндай жағдайда айналмалы ақпарат әртүрлі пайдаланушылар арасында желі арқылы берілуі мүмкін. Жалпыға қол жетімді деректердің әртүрлі бөліктері желінің әртүрлі компоненттерінде
немесе компьютерлерінде сақталуы мүмкін. Мысалы, барлық интернет қызметтері бір ведомство, яғни бір кәсіпорынның жергілікті желілеріне өзара біріктіретін өңірлік, министрлік және тағы басқа да шеңберінде оларды жалпы тиімді басқару ықпал ететін корпоративтік желілер, бұл енді глобалдік желі арқылы. Тағы бір жіктелім бұл ақпараттық желілердің жүктелуі, яғни мақсаты бойынша, атқаратын функциясы бойынша. Мына жерде сіздерді алдарыңызда қысқартылған сөздерді орысша алдырдым да, астында түсініктемелері берілген. Яғни ақпаратты іздеу жүйесі, информационно-поисковая система, автоматтандырылған басқару жүйесі, АСУ деп айтамыз, және эксперттік жүйелер, немесе кедеуін сарапшылық жүйелер деп айтамыз. Одан кейін система автоматического управления, яғни автоматты жүйелер басқару, білім беру жүйесі, және геоцентрлік автоматтық жүйе, немесе автоматтандырылған жүйе деп айтамыз. Көбінесе осы геоцентрлік жүйеге қазіргі біз интернетте алынған ТОГИС бағдарламасын алуымызға болады, яғни автоматтандырылған жүйе. Біз енді жүйе ұғымдарына жеке-жеке тоқталып өтейік. Яғни жүйе ұғымын пайдалануға деген қажеттілік өте ертедегі уақытта бері сипаттамаға берілген. Сол кездің өзінде Аристотель оны құраушы бөліктердің қосындысы ғана еместігіне назар аударды. Нақтылай айтқанда, жүйе термині онымен байланысты кешенді жүйелік көзқарасты философтардың, биологтардың, психологтардың, кибернетиктердің, физиктердің, математиктердің, экономистермен әртүрлі мамандықтардың ой елегінен өткізген болатын. Осы терминді пайдалануға деген қажеттілік математикалық өрнекпен әлденені көрсету, бейнелеу, көзге елестету мүмкін болмаған жағдайларда туындайды. Және бұл үлкен, күрделі, бірден толық түсінікті емес және тас бірыңғай болады. Мысалы, күн жүйесі, станокты басқару жүйесі, кәсіпорынды ұйымдық басқару жүйесі, экономикалық жүйе, қан айналысы жүйесі және тағы басқалар. Ақпараттық жүйе ақпаратты жинау, өңдеу, жіберу және сақтау жүйесі ретінде беріледі. Жүйенің әртүрлі классификациясы болады. Үлкен және кіші жүйелер, қарапайым және күрделі жүйелер, ашық және жабық жүйелер, ұйымдастырылған және ұйымдастырылмаған жүйелер, стационарлы және стационарлы емес жүйелер, статикалық және динамикалық жүйелер. Осы классификациясын тағы да біз келесі сабақтарда толығымен қарастырып кетеміз. Өздеріңізге осы атап айтып кететін болсам, ашық және жабық жүйе деген екенімізге көбірек көңіл бөлсеңіздер. Атқарымдық ықпалдасу бір-біріне қатыссыз, яғни бұрын автономды жұмыс істеген жүйелерді барлық атқарымдарға бөлімше мен объекті, кәсіпорын мен қызмет көрсету орындары бірыңғай ықпалдасқан автоматтандырылған жүйеге біріктірумен байланысты болып отыр. Осындай көзқарас ішкі жүйелердің өзара іс-қимылын және тұтастай алғанда автоматтандырылған жүйе құруды жүзеге асыратын қолданбалы бағдарламалар кешендерінің архитектурасы мен құрылымына жаңа көзқарасты айқындап берді. Бірыңғай автоматтандырылған жүйеге ықпалдасатын функциялар, ішкі жүйелер, бір-бірінен аумақтық алыстыруы мүмкін кәсіпорын бөлімшелерінде орналасқан гетерогендік бағдарламалық ақпараттық платформада жүзеге асырылуы мүмкін. Осындай гетерогендік платформалардың сипаты, мысалы, бұл кәсіпорынның жергілікті немесе корпоративтік желісі арқылы байланысатын пайдаланушылардың автоматтандырылған жұмыс орындары. Ақпараттық қорлардың ықпалдасуы
Қазіргі автоматтандырылған жүйені құрудың маңызы өте зор. Мәліметтер қорлары, білім қорлары, қайталап пайдаланатын бағдарламалар қорлары, ақпаратты қорлар болып түсіндіріледі. Осы қорларды құруға жұмсалатын шығындар аса елеулі, ал осыған дейін қолда бар қорлардың көлемі мен құндылығы да аса зор және тез өсіп отырады. Сондықтан қазіргі автоматтандырылған жүйені құру кезінде екі есепті шешуге тура келеді. Жаңаны әзірлеу немесе осыған дейін қолданыстағы автоматтандырылған жүйені дамыту, қолда бар ақпараттық қорларды пайдалануды қамтамасыз ету. Әртүрлі мақсаттағы бірнеше автоматтандырылған жүйені жалпы ақпараттық қорларды бірлесіп пайдалану. Төменде келтірілген кестеде автоматтандырылған жүйенің компоненттері берілген. Яғни бірінші бағанда айтып кететін болсақ, бұл атрибут, қатынас, көрсеткіш, берілгендер қоры, кілт, сызба, ішкі сызба. Жүйеге тоқталатын болсақ, ішкі мәселе, мәселе бағдарлама, тапсырма, транзакция. Ал есептеу жүйелеріміз бұл физикалық құрылғы, терминал, желі, электрондық есептеу машинасы желісіндегі торабы. Сыртқы орта қолданушы, берілгендер қорының әкімшілігі. Материалымызды қорытындылай келе, осы бағытта одан әрі дамыту әртүрлі салалар, әсіресе ғылым, мәдениет, білім беру салалары үшін электронды мәліметтер алмасу форматтарына стандарттар әзірлеумен байланысты болады. Ғылыми жарияланымдарда электронды көрсетулермен алмасуда стандартталған форматтары осы саладағы объектілердің өзіндік ерекшеліктерін ескере отырып, математика, химия, биология және медицина мен өзге де ғылым салалары үшін ұсынылған. Сондай-ақ мұражай коллекцияларының және құжаттамалық мұрағаттардың электронды көрсетулері үшін стандартталған форматтар бар. Тақырып бойынша бақылау сұрақтары жауап беру қажет, яғни сіз бұл бақылау сұрақтарына дәптерге қысқаша түрде анықтамалар беріп кетесіздер. Яғни осы тоқталайық. Өндірісті автоматтандыру дегеніміз не? Яғни осы жерге сіз қысқаша сипаттама беріп өтесіз. Жүйе ұғымын қалай түсінесіз? Жүйе ұғымын әуелі өз ойыңызды жазып, содан кейін жүйе ұғымына сипаттама берген бірнеше автордың анықтамасын жазып кетіңіз. Мен айтқан болатынмыз, ашық жүйе не үшін қажет? Ашық жүйелер тұжырымдамасы қалай пайда болады? Ашық жүйелерге жеке тоқталған жоқпыз, бірақ өздеріңіз интернетте бар, яғни ашық жүйе дегеніміз не екендігін, ашық жүйенің тұжырымдамасына тоқталып жауабын жазып кетесіздер. Ақпараттық жүйенің маңызды ерекшеліктері қандай? Яғни бір жерде ерекшеліктерін бірнешеуін көрсетіп белгілеңіз. Ақпараттық қорлардың ықпалдасуы қазіргі автоматтандырылған жүйені құруда қандай рөл атқарады? Алдыңғы осының бас жағында айтып кеткен болатынбыз, иә? Қорлардың ықпалдасуы дегеніміз, яғни бір жиынтыққа келтіру. Соған байланысты қандай ұсыныстарыңыз болады, соны айтып кетесіз. Ықпалдасқан ақпараттық технология, телекоммуникациялық жүйелер құру мен пайдалану принциптері қандай? Әуелі бірінші сіз ақпараттық коммуникациялық жүйелерге тоқталып кетіңіз, содан кейін барып оның принциптерін атап кетерсіз. Автоматтандырған жүйені қолданудың әртүрлі салалары үшін қандай да болмасын халықаралық стандарттар әзірленген. Сол стандарттар қандай? Соған жауап береміз. Ашық жүйелердің қандай да әдіснамалық негіздері бар? Жаңада айтқан болатынмын, алдыңғы жоғары жақ сұрақта ашық жүйе туралы, яғни мәлімет бересіз. Автоматтандырылған ақпараттық жүйе идеологиясы мен стандарттары қандай? Бұл жағынан әрине сізге көмекшіңіз көмектеседі деп ойлаймын. Яғни бұл көмекші интернет. Яғни сіздерге
қарап, сол жерден қандай идеология және қандай стандарттар бар екенін анықтаймыз. Келесі. Бұл шағын ғана блиц-тест. Сіздерге осы өткен тақырып бойынша сұраққа жауап беруге тура келеді. Не көп емес, тесте жауап беріп, дәптерлерге жазып қоясыздар. Ал бүгінгі тақырыптарымыз, негізгі қарастырған сұрақтарымыз аяқталды. Бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Сұрақтарыңыз болса, қоюға болады. Және бұл сұрақтарды бірге шешуге тырысамыз. Яғни біз осы өту барысында, тақырыбымызды дәрісімізді өту барысында зертханалық, практикалық сабақтарда қарастырып өтеміз.